Жақсы қызым, ондай болса тыңдай ғой. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Біз момындықтар әулеті, ұлтымыз қырғыз. Қырғыз халқы тарихи бай, рухани мұрасы терең халықпыз. Соның ең ұлы қазыналарының бірі Манас жыры. Бұл жыр тек қырғыз елінің ғана емес, бүкіл тарихи әлемдік ортақ мұрасы. Осы ұлы эпостың сақтап зерттеулеріне зор үлес қосқан қазақтың көрнекті жазушылары әрі ғалымы Мұхтар Әуезов болды. Ол Манас жырын жоғары бағалап, оның әлемдік деңгейге эпос екенін дәлелдеп қорғап шықты. Сондықтан қырғыз халқы атынан қазақ халқына деген алғысымыз шексіз. Достығымыз мәңгі жасай берсін. Мұхтар Әуезов атамызға алғыс ретінде қызым Айлин бір тақпақ айтып берсін. Оайық Мұхтар атадай, бойында бар тарыны. Оайық Мұхтар атадай, жүректе бар жауында, сенімен үн қатардай. Еңбегі оның орасан, жүргені көп, ата оңай. Абай жолын жазған ол, абайды оқып жада алмай. Мұхтар аты өлмейді, қазақ барда опынай. Ай, жарайсың қызым, өркенің өссін. Ал отағасы қосоғыз дайын болды. Кел, қосоқпын жейлі. Кел қызым жей ғой. Ыстық бауыр шаққан жей. Келіңіз. Ал олай болса, дастархан басында көңілді отырайық. Ал, андай болса, мен бір ұрдап берейін.